Келіңіз. Бәрекелді, Әлия ханым, біз өзіңізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Қарап отырсаңыз. Шоу болып кетті біздің студиямызда. Жарайды, қыздар жігіттер, тынышталайық, сізді көріп қуанып отырған болу керек. Әсіресе Жалғас. Енді мен ойлайым, қыздар жігіттер. Әрбір адам бақытты болуға лайықты. Сондықтан да біз редакциямызбен ақылдаса отырып, Әлия ханымды қатысушылар қатарына қабылдауға шешім қабылдадық. Әлия ханым, қош келіпсіз. Танысайық, жайғасыңыз, төрлетіңіз. Қыздар жігіттер, тынышталайық. Біз бәріміз Әлия ханымды танимыз, алайда үміткер ретінде. Осы жолы сіз қатысушы болып келіп отырсыз, сондықтан да көптеген сауалға сіз әлде жауап бермедіңіз. Дәл қазір енді біз бәрібір осы сауалды қайталап қоямыз. Қоймасқа болмайды. Әлия ханым кім? Қайдан келді? Немен айналысады? Осыдан бастайықшы. Тағы да. Жалпы біледі ол барлығы. Естіп тұр ма? Естіп тұр әрине. Ойлаған жоқпын. Не айтам? Қобақ жоқ. Бір түрлі екен. Бірінші рет шыққанда ұялып тұрсыз. Ой, мен бірінші шыққанда ұялған жоқ. Әрине, мен сізді түсініп отырмын. Үміткер болып келу ол бір бөлек, ал қатысушы болып келген ол мүлдем басқа. Жауапкершілігі көптеп ойлайым. Өте дұрыс айтасыз. Жасыңызды білейік, Әлия ханым. Жоқ, мен саған қарап отқан жоқ. Әлия ханым, айбетпеңіз, әрине қыздың жасын сұрамайды. Сіз алдыңғы кезде сұраған кезде жауап берген жоқсыз. Деген менде қазір қатысушы болып келіп отырсыз қой. Сондықтан да біз өзіңіздің талаптарыңызды білуіміз керек. Жасқа қатысты өзіңізге келетін үміткерлерге біз не деп айтамыз? Қандай жастағы үміткерлер келсін? Сондықтан біз ең әуелі өзіңіздің жасыңызды білуіміз керек. Айбетпеңіз. Жасымды жасырмаймын. Ровно 40 жастам. Бәрекелді. Өте жас көрінесіз. Рахмет. Шымкенттің тумасысыз ғой, е? Шардара ауданы. Шардара. Түркістан облысы ғой қазір. Шардара ауданы. Алатау Батыр ауылы. Әнге жақынмын дедіңіз, е? Кешегі эфирден байқадым. Ән айттыңыз. Өте керемет. Мен ойлап отырмын, егер болашақта сізге үміткер келіп, жұп болсаңыздар, тағы да бір әніңізді бізге тарту ететін шығарсыз. Мінекі арамызда Сұлтан Бент отыр. Олармен бірлесіп, Сұлтан Бенттің сүйемелдеуімен тағы бір тамаша әніңізді бәрімізге сыйлайтын шығарсыз, е? Құдай қаласа. Бәрекелді. Жасыңызды біліп алдық. Әлия ханым, Шардараның тумасы, жасы 40-та. Осы мен жыным келеді, Дарина мен бала кімет арыста неге күледі, мен шыққанда. Постоянно байқайым, үш күн келдім ба? Или менің бір жерінен бір күлкілі нәрсе көріп тұрсындар ма? Өте орынды. Біздің күлуіміздің себебіміз негізі сізге вообще қатысы жоқ негізі. Қатысы бар. Мен мына жерде отырғаннан кейін қатысы бар. Жоқ, негізі вообще қатысы жоқ. Арыстан, олай болатын болса, егер біздің әңгімемізге ешқандай қатысы жоқ болса, онда студиядан шығып сол жақта кішкене күліп-күліп өзіне келіп қайтып отырасың. Біздің жалпы сізге қатысымыз жоқ негізі. Біз өзімізбен отырмыз ғой. Сен өзің осы жерде қатысушы болып көрдің ғой Арыстанбет атың. Сен отырдың, бәрі күле берсе қандай болсың? Мен сізге күліп атқан жоқпыз. Күлесің сен. Мен өлең айтсам да күлесің, шықсам да күлесің, тұрсам да күлесің. Екеуін күлесіңдер. Маған ол видно, білінеді ол. Арыстан. Или менің бір жерім күлкілі болып тұрма сендерге? Айтшы.
сіздің еш жеріңіз күлкінішті болып тұрған жоқ. Біздің күлуіміздің себебі әші сізге қатысы жоқ. Рекламада күліп алдыңыз. Онда екеулеріңіз қазір сыртқа шығып, кішкене күліп-күліп алыңыздар, сосын қайтып келерсіздер, иә? Сөйтейік онда. Дарина Арыстан босыздар. Или екеуін бөле отырыңыздар. Студия сыртында күлесіздер ме, ойнайсыздар ма, жоқ. Шын айтамын, жаман көрінеді ол. Не болып тұр адам ішкі сезімінде ше, бір жер бір нәрсе болып тұр ма, жоқ әлде бір нәрсе бар ма, түсінбейсің да? Өте дұрыс айтасыз. Мына жақта көрермен жоқ, мына жақта адам жоқ, тура алдында отырып күле. Әлепке, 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 тұра тұрыңыздар. Кішкене сабыр сақтайық. Осы жерде ескерту сіздердің бәрілеріңізге айтайыншы. Біз қазір жаңа қатысушыны қабылдап отырмыз. Сондықтан да сіздердің күлі осылай түсініксіз жағдайда отырғаныңыз енді бір түрлі көрініп тұр. Өйткені ең әуелі сіздер өздеріңіздің деңгейлеріңізді көрсетіп отырсыздар, иә? Сіздердің енді кішкене мейлінше өздеріңізді мәдениетті етіп көрсетуге тырысыңыздаршы. Сіздер әуелі осындай қылықтарыңызды көрсетесіздер, ал кейін ренжіп отырасыздар, өкініп отырасыздар көрерменнің тарапынан соншама жағымсыз пікірлерге ие болып отырмын деп. Ең әуелі барлығының басын сіздер өздеріңіз бастайсыздар. Негізі Әлия ханыммен біздің әңгімеміз өте әдемі жарасымды басталған еді. Осы бір күлкі бөліп жіберді. Жарайды, Әлия ханым, сіз мән бермей қойыңыз, ренжімеңіз. Бұл жерде әркім өзін көрсетеді, әркімнің деңгейі қалай екен, бұны көрермендеріміз өздері көреді. Өздеріне обал деп ойлап отырмын. Жақсы, дәл қазір байланыста бір көрерменіміз бар, көрерменіміздің пікірін білейік. Иә, тыңдап отырмыз. Алло. Алло, саламатсыздар ма? Мен мынау Әлияға енді білмеймін, енді ақылым десем де болады, пікірім десем де болады, айтқым келеді. Өйткені үш күннен бері бұны көрдік, бұл нені қолдағым келеді. Өйткені 40 жасқа келіп жаңағы бақылдық жасап келгеніне, ол енді мынау Дарина, Арыстан, Жанар, Ербол сияқтыларға қарағанда бұл серьезно келген. Үйленейін, тұрмысқа шығайын, бақытты болайын деп келген адам ғой. Бұл кісінің жасын сыйлаңыздар. Әрине әркімнің өзінің мінезі бар да, жастар мінезі бар. Бұл кісіге бірақ мен мүмкін пікір айтқым келеді. Мен енді 26 жастағы әйелім, үйде отырған 26 жаста мен де басым болып, мысалға мен де бақытты болғым келеді. Шынымды айтсам, мен де қасыма бір өмірлік дос тапқым келеді, бірақ мен батылдық жасай алмай отырмын, мен бара алмай отырмын, мен ұяламын. Сіз ұялмаңыз, сіз де келіңіз бізге. Бірақ Әлия, сізге айтатыным, провокацияға жүрмеңіз. Олар күлді екен деп жастар ғой, жастар болды, күле береді. Сіздер шынымен Ербол сияқты, Арыстан сияқты, Дарина сияқты, ол үйлену үшін келмеген, өздерін көрсету үшін келген, айтып үйлену үшін келгеннен кейін тұрмысқа шығу үшін. Сіз ақылды болыңыз, ақылдықпен солап жеңіңіз, жақсы мінезбен жеңіңіз, өзіңізді жақсы көрсетіңіз. Қандай сіздің келбетті келген тәрбиені шын қаланың шардараның қызысыз. Иә, Бота ханым, сізге көп-көп рахмет, тілегіңізге. Өте сұлу келіншек, қызсыз, еңші қызсыз. Енді сізге Әлия, мысалға бақылдық жасап барғаннан кейін, осы жерде бақытты болып, жұмысты тауып кетуге тырысыңыз. Олармен ұрыссаңыз, олармен ұрыссаңыз. Рахмет, Бота ханым. Жұмысты тауып кетуге тырысыңыз. Толықтай өзіңізді қолдаймыз, айтқан пікіріңізге келісеміз, өте дұрыс. Бірақ сізге айтарымыз, сіз қысылмаңыз, сізде батылдық танытып, біздің бағдарламамызға міндетті түрде келіңіз. Өйткені әрбір адам бақытты болуға лайықты. Біздің бағдарламамыз осындай мұқтаж жандарға арналады. Оны естен шығармаңыздар, біздің есігіміз қашанда ашық. Енді мінекей Әлия ханым, көріп отырсыз ғой, сізді жақтап отыр, қолдап отыр, қаншама жақсы өзіңізге сөз айтты. Шынымен де сіз бір жақсы түзу ниетпенен біздің бүгінгі бағдарламамызға келіп отырсыз. Енді
күліп жатқан жандарға мән бермей қойыңыз. Өздері біледі қой. Яты білсін. Алия ханым, енді жасыңыз 40-та. Ал енді осы уақытқа дейін сіз тұрмыста болдыңыз ба, болған жоқсыз ба, сүйдіңіз бе, сүйген азаматыңыз болды ма сіздің өміріңізде? Осы да сауалдарға сіз бәрібір жауап беруіңіз керек. Әрине, жалғасқа келген кезде сіз оңашада айтам дедіңіз, бірақ қазір қатысушы болып келіп отырсыз, сондықтан да бәрімізге айтқаныңыз орынды болар деп ойлаймын. Өткен өмірімді айтайын. 37 жасымда Қызылорда облысы Арал ауданы Қамысты бас деп аталады, негізі Қамбаш деген жер. Сол жердің бір баласын жақсы көрдім. Оны неке отбасы деп те айтуға келмейді. 9 күн болғаным рас. Анам қайтыс болды 9 күннен кейін. Сосын үйдегілер ақша салып та мен пойызбен келдім. Үйге келдім, анам қайтыс болды. 15 жыл анама қарадым. Үлкен семьямыз. Жыламайым деп ойлағам негізі. Сонымен анам айтты. Орыс орман дей берме қызым, мен тірі кезде біреудің етегінен ұста деді. Бірақ анам қасында жатам, өзімнің подружкам сияқты айтам. Мама, апа деймін мен. Апа, мен осылай сөйлесіп жатам жа баламен. Аты ер жігіт бәрі білет. Сөйлесіп жатам, не болған бәрін білет анам. Менің көңілді болғанымды да білет, жылағанымды да білет. Екеуміз бір төсекте жатамыз. Анам 77 жасқа келгенде уже жирамай қалды. Мен өзім қарадым. Ең кішкентай інім осы жерде фабричныйда үй салды. Алматының қызын алды. Екі жақтымыз. 3 ай Алматыда боламыз. Үйді сағынсақ, 2 ай ауылда боламыз. Бір салонды жалдайымда үйге алып барам. Ленгірде туған әпшем бар, соңыне демалып алам. 2-3 күн демалып алам да қайтып анамды алып барам. Сөйтіп анам айтты маған. Айттым, апа, ол өтірікші ғой десем, бір бала тусам өтірігі қалады деді. Сонымен анам 77 жасын туған күн жасап бердім. Бердік жабылып 7 қыз 3 ұлымыз ғой. Сөйтіп мен азанда кетейін деп атсам, уже сәл алжып, сондай процестер жүрді да анамда. Қайда дейді ғой маған, өзі жіберіп. Қимадым, 2 сағат жыладым. Сосын, апа, мен оқуға кеттім дедім да. Кеттім, бізде азанғы таңғы 5-те жүреді көліктер. Одан кейін жүрмейді, мен Шардар ауданының ауылында тұрам ғой. Сөйтіп, пойызбен 3 күнде жететін жерге, мен таксимен кешкі 6-да жетіп бардым. Өз аяғыммен бардым, бір үйдің жалғыз баласы, өзінің әкесі емес, жағдайы өте төмен, даже үйі де жоқ, сол жердің әкімшілігі 3 бөлмелі времен қысалып берген. Сол үйде 9 күн тұрдым, анам уже маған айтқан жоқ, қайтыс болды деп, нашарлап атыр шық деді. Сосын маған үйдегілер ақша салды да, мен пойызбен шығып кеттім. Анам қайтыс болды, жерледік, келген жоқ. Бір адам дамыған заман ғой, сотқа мен де көңіл айтқан жоқ. Сонымен 7-сі өтті, 40-ы өтті, кеп қалады деп күттік. Келген жоқ, үлкен әулетпіз, мен жіберген жоқ. Бір заңды неке деп те айтамайым, заңды некеге тұрған жоқ. Тұрмысқа шықтым деп те айталмайым, шықпадым деп те айталмайым, осындай жағдай басынан өтті. Одан кейін сол кісімен
сөйлестіңіздер ма? Звандап тұрат, ялмайт, звандап тұрат, жағдайымды біліп тұрат. Неге келмеді? Сөйлескім келмеді. Неге көңіл айтпады? Білмейім ғой, сондай қиын жағдайда. Ашин көңіл айту деген қарасын көрсетіп, бір аумен деп қайтса болды емес па? Сондай. Әлде ренжулісіз ба ол кісіге? Әлде? Әлде кешірдіңіз бе? Енді бір жыл, екі жыл жоқ. Мамам менің ноябрьдің, өзімнің анам ноябрьдің 28-ге қайтыс болды. Одан кейін қанша уақыт өтті ғой. Есіңе түссе жының келетті просто. Ол кісі қазір қайда, білесіз бе? Сол өзінің ауылында, қамбашында, аралында жүрген шығар. Ол кісі үйленген ба қазір? Білмеймін, сырттай бір үйленіп ажырасты деп естідім, рас өтірігін білмеймін. Түсінікті. Енді алдағы уақытта сізге үміткерлер келеді. Оларға қандай талап қоясыз? Сіздің талабыңызды нақтылап алайық, е? Талап деп айта алмаймын жаңағы. Жас айырмашылығы. Менен бір-екі жас үлкендеу. Мені көзімен отырғызып тұрғызатын, бір үйді асырай алатын ер кісі болса болды. Жұмысы тұрақты. Жасы 42-45, одан кішкене үлкенірек болса. Жасы пәлен деп айта алмаймын мен. Жақсы. Ажырасқан болса ше? Балалары болса мысалы. Енді мен оны таңдап отыратын жаста емеспін ғой. Мен главный бір кішкене менде сезім болып, оны ұнатсам болды да. Ары қарай үй болып кете аламын мен, өзіме сенемін. Жақсы. Сондай адамдар дәл қазір бізді қарап отыр, тыңдап отыр. Алдағы уақытта міндетті түрде бір белгі беріп, біздің бағдарламамызға хабарласып, келіп сізбен таныссын. Біз күтіп отырмыз, біздің есігіміз сіздерге ашық. Әлия ханым, бекен болыңыз. Бұйырса, бәрі жақсы болады. Енді қатысушылар қатарына сізді шығарып салайын. Сіздің заңды орныңыз бар, жайғасыңыз. Әне, көріп тұрсыз ғой, бірінші қатарда. Ақын.